Сәлем достар, бізде бүгін жаңа челлендж, 24 сағат ваннада боламыз. Біз 24 сағат бойы осы ваннаның ішінде отыратын боламыз. Ваннада тамақтанамыз, ойнаймыз, сурет саламыз, мультик көреміз, я? Қызық видео болады деп ойлаймыз. Бізбен бірге болыңыздар. Челленджге арнап сендерге осындай бір пакет тәттілер әкелдім. Қазір ашып распаковка жасаймыз. Ясина да челленджге қатысып жатыр. Кәні қандай тәттілер бар екен? Ал әкелген заттарымызға распаковка жасап бастадық. Мармелад жеп жатсың ба, Ибрахим? Қандай екен, күшті ме екен? Ваннаның ішін осылай күшті қып сәндеп алдық. Қызық челлендж болады, я? Я, қазір бояймыз, я? Я. Күшті тәттілер алып келдім. Екеуі соны жеп жатыр. Қандай екен? Күшті ме екен? Күшті екен. Алма сияқты ма? Молодец, чего? Бәрін жеп қойдың ба? Екеуі енді витамин жейді. Қандай екен? Тәтті. Ибрахим, саған да ұнады ма? Ибрахим, ұнады ма саған? Ұнамады ма? Пицца жейсің ба? Әкел, пиццаны ашып берем. Вау, қараңыздар, Ибрахимде осындай пицца бар екен. Вау! Ибрахим Айшаға біреуін береді? Деп көрші. Вау, пицца! Пицца ұнады ма, Ибрахим? Молодец. Жемейсің ба? Көбелек. Кәні қандай көбелек ол? Ұшатын көбелек ба? Пиццаң дәмді ме екен? Молодец. Айшанда осындай көбелек бар екен, қараңыздар. Вау! Кәні? Екеу көз бар екен. Көзі жоқ? Айшаның көз. Кәні? Екі көз бар ма? Тұра берсін сол жерде. Вау, Ибрахимнің көздерін қараңдар. Ойбай. Айшаның көздерін қараңдар. Басындағы көз шығып кететін мультик бар ғой, я сонда, я? Айшаның көбелегін қараңыздар. Дәмін көрші қандай екен? Береді қазір. Қандай екен, Айша?
Ayşe bilmiyordu. Ayşe. Oldu. Жеп көрші. Ben diyeyim mi ko? Оны аузыңа салып же, Айша. Ал енді не жейді екен? Маршмелло жейді екен. Көгін Ибрахимге бер. Жемейсің ба ондай? Осындай жейсің ба? Ибрахим маршмелло жеп отыр. Иә, Айша маршмелло жеп отыр. Ибрахим ойнап отыр тәттілерімен. Іштерің пісіп кетті ма, Ибрахим? Мультик көресіңдер ма? Қазір мультик көрсетем. Телефон әкеп берем сендерге, иә? Екеуінің уже іші пісіп кетті. Обедте бастағанбыз, уже кеш болып қалды. Қазір мультик көріп жатыр, екеуі чипсы жеп отырып, иә? Ибрахимдікі рахаттанып жатып көріп жатыр. Айша бөпелерімен ойнап отырып чипсы жеп жатыр. 24 сағат ваннада қызық болып жатыр ма? Күшті болып жатыр ма? Ұнап жатыр ма? Молодец. Айша пластилин ойнап жатыр. Күшті қып. Айшаға ваннаның ішінде ойнау ыңғайсыз болып кетті. Енді ваннаның ішінде болғаннан кейін жерге түсе бер деп айттым. Мына жақта Ибрахим мультик көріп жатыр. Келеді деп қой, Ибрахим. Жарадың ба? Қазір үстіңе әкеп берем, иә? Айша пластилинмен ойнап отыр қазір. Сәлем, мен де қосылып қояйын. Айшаға көмектесіп жатырмын. Айшаға күшті доп жасап берем. Айшаның іші піспасын деп, Айшамен бірге ойнап жатырмын. Иә, Айша, иә? Та-дам! Доп? Күшті доп болды ма? Түрлі цвет май шариктер жасаймыз, иә? Ұнап жатыр ма саған? Та-дам! Екеу болды ма? Ой, күшті болып жатыр, иә? Иә. Енді қызыл доп жасап берем. Иә? Қызық болып жатыр ма? Тағы да ма? Енді ақ жасап берем. Айшаның доптары көп болды ғой? Осылай уақытымыз өтіп жатыр біздің. Міне осындай шариктер жасап беріп жатырмын. Артына жаққа қойып қоя саламыз, иә? Ана жеп тұрады. Мағыздың қасында. Насыл?
қараңыздар, осындай шариктер жасап бердім Айшаға. Айшаға ұнап жатыр. Ибрахим ваннадан түсті, ішінде ыңғайсыз болып кетті дейді. Қазір екеуі раскраска бояйын деп жатыр. Ибрахимнің раскраскасы қиын екен. Қазір бірге бояймыз. Сондай мен боя. Айшаның қолына осындай наклейка жабыстырдық. Кән, ашып көрші. Ayşe. Ибрахим, не істеп жатсың балам? Кән, Айша ашады кән. 1, 2, 3. Вау! Мамин ал. Человек-паук сияқты екен, е? Mama mende. Сағанда ма? Mende sonda. Ой, Алихан ағасы келді. Бәрі раскраска бояп жатыр. Күшті болады қазір, е? Mende sonda. Hadi. Anne bak. Ne oluyor mu? Ибрахим қылыш бояйтын болды. Anne. Айша динозавр бояйым дейді. Mama bu bir favor. Ваннадағы уақытымыз осылай өтіп жатыр. Ваннаның іші кішкене тарлық болып қалды. Сол үшін жерге түсіп бояп жатыр. Yine soğutum boyanı. Бояу. Mama. Қараңыздар, Ибрахим қылышын бояп болды. Охо, күшті. Ана Айша да бояп болды динозаврын. Я, күшті бояпты. Я. Күшті болды. Мына жақта ағасы бургер бояп жатыр. Қызық болып жатыр, я? Лайк. Видеомыз ұнаса, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Ne boyayın mı? Екеуі қайтадан ваннаның ішіне отырды. Тәттілерін жеп жатыр. Уже кеш болып қалды, бізде қазір жатып ұйықтайды. Ибрахим машиналармен ойнап жатыр. Mama Ayşe. Айша қапа болып қалды. Айша, не болды? Оля, машинасын қараңдар. О, қолады. Айша кукласын шашын тарап беріп жатыр. Реніші енді басылып жатыр Айшаның. Кукланың шашын тарап берші Айша. Екеуінің іші пысып кетті. Ұйқылары келді ма, жылап кетті ғой әйтеуір. Шашын жинап қойшы бөпенің. Маманың машинаны сәт бояды. Тас. Не істелерін білмей жатыр. Ана шашы күшті болып жатыр ғой бөпенің. Айша күшті жинайды екен ғой. Молодец, Айша. Бөпенің ұйқысы келді ме, Айша? Вау, қараңыздар, күшті ойын болып жатыр ғой мына жақта. Жоқ. Ой, барлығын қойып қойдым, жоқ. Мына жерде үй жануарлары болып жатыр. Сиыр кән, Айша, сиыр? О, құлап кетті. Зебра кән, зебра?
Екеуі ойнап отыр. Иә. Фигураларды орын-орнына қойып, ойнап отыр екеуі. Ваннадан шықпа десем шықпай отыр ғой. Ана жерде жоқ па, іздеп көрші. Кәз. Екеуі осындай күшті жасады. Мына жерге бургерлерін тізіп қойыпты. Мен ба? Ал достар, біздің видеомыз осымен аяқталды. 24 сағат ваннада қызықты болды деп ойлаймыз. Бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Видеомыз ұнаса лайк басып, комментария жазуды ұмытпаңыздар.